Сәлеметсіздер ме, ұлағатты ұстаздар! Сәлеметсіздер ме, шәкірт жүрегіне із қалдыратын ұлы тұлғалар! Біз Қарасай ауданы Қаскелең қаласындағы Абай атындағы орта мектеп гимназиясының биология пәнінің мұғалімдері Нұралы Балнұр Керімбекқызы, Құлмырзаева Гауһар Жәнібекқызы. Мұғалім деген ат қасиетті ат. Мұғалім деген аттан таза еңбекті сүйетін мамандық иесі деген сөзді ұғынамыз. Елдің надандығымен алысатын адам ол мұғалім деп Сәбит Мұқанов айтқандай, ғылым иесі ғалым да, ел қорғаған батыр да, тегеурінге темір балқытқан жұмысшы да, тілінен бал тамған ақындар да, егін еккен диқан да, мал бағып терін төккен шопан да, бәрі бәрі ұстаздан білім алған. Жас ұрпақты білім нәрімен сусындатар, шәкірт жүрегіне гүл егер, бала жанының бағбаны, аяулы ұстаздарға барлық адам да құрметпен бас иеді. Біз қасиетті мамандық иелерінің ішіндегі жауһары, ұстаздық жолын таңдағанымызды мақтаныш етеміз. Мен ұстазбын, мәңгі бағым сақталған. Мен ұстазбын, ана үміті ақталған. Мен ұстазбын, адал еңбек бекіткен, мамандығым ел алдында мақталған. Үздік ұстаз болу басты парызым, білім беріп салу тәрту салмағын. Әр оқушым менің жеке әлемім, білім болса тауып алады қалғанын. Құрметті ұстаздар, сіздерді келе жатқан төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Ғылыми жетістіктеріңіз бен адал еңбектеріңіз